Бүгін Ақордада елбасы премьер-министр Кәрім Мәсімовті қабылдады. Кездесу барысында үкімет басшысы негізгі әлеуметтік экономикалық көрсеткіштер, маңызды мемлекеттік бағдарламалардың жүзеге асырылуы, сондай-ақ жаңғырту жөніндегі ұлттық комиссияның қазіргі қызметі туралы баяндады. Нұрсұлтан Назарбаев комиссияның белсенді әрі тиімді жұмыс істегені маңызды екенін атап өтті. Комиссия өзіне тапсырылған міндеттерді тезірек орындауға кіріскені жөн. Заңнамалық өзгерістер жобасының бір бөлігін парламенттің 42-ші сессиясына дейін әзірлеу керек. Бұл алға қойылған міндеттерді уақытында жүзеге асыруға оң ықпал етеді, деді мемлекет басшысы. Бұдан басқа көктемгі егіс жұмыстарын сапалы атқару, елдің әрі қарай индустриялық инновациялық дамуын, сондай-ақ оның негізгі экономикалық көрсеткіштерінің орнықтылығын қамтамасыз ету жайы да сөз болды. Кездесу қорытындысы бойынша мемлекет басшысы бірқатар нақты тапсырма берді.